Au canlar amansın be. Kardeşi amanın. Yertin tanartin gelip ustaydı eken. Yertin tanartin? Bugün bağına çıtıp kabar aytıptı. Sendir de kazır tüngü sağat 11 jarım emes ba? Kazır tüngü sağat bizde öndürden 28 öttü. А, 00'dan 28 өтті, түнгі сағат. Үшінші қаңтарға... Мен сөйлесің, шетке байланған заңсыз үншілер мен сөйлескен өте үлкен күна өткізді. Кешірусіз күна ұстаймыз, сайбақтың сақшылар дайындалып отыр. Алдарымдан өкеттеп келдіктеп, менің ағама барыпты. Сізден сөйлескен сөздерімді шығарып апты. Сосын алтар осындай сөздер айтты деп. Сонымен сол әсілі мынаның миында біраз оқып алған сықылды. Сонымен сол төртінші толтырханаға енді ұсталады бұл. Төртінші толтырханаға жатсын. Төртінші толтырханаға жатып сөйтсе сол ұсталғаннан құтылып қалады деп. Туыстар сол жетіпті төртінші толтырханаға апарайық деп мені. Содан кейін бармайын, барғысы келген адамның өзі барсын дедім мен. Төртінші докторхана деген ол анау жаңағы рухани аурулар докторханасы ғой. Иә. Рухани аурулар докторханасы, иә. Иә, рухани аурулар докторханасы. Соған апарамыз деп. Содан бармайын, барғысы келген адамның өзі барсын, бармайын дедім. Сонымен ары айтып кетті дегендер, сонымен бармаймын дедім мен. Үйдегілер дегенде кім ол үйдегілерің? Қандай туыстарың? Менің бүгін бір сақшы ағам бар еді, соған барыпты. Содан сақшы ағам мен солай ақылдасып, одан кейін сол сақшы ағам үлкен ағам екінші ағамдарға хабарласып, сол жеңгем ағамдардың бәрі хабарласып, сол маған әпкем жіберді. Осындай деп жатыр екен. Әпкемдегі өзі денсаулығы жоқ, қандай өзі шаршап кеткен ол да жүйкеден. Ол ағаларың, туған ағаларың ба, немерелес ағаларың ба? Мен туған ағалар. Туған ағаларың, иә? Яғни бұл жерде тағы заңсыздық тұр. Тағы да заңсыздық тұр. Сен кішкентай бала емессің, туысы басқа сапарады. Сол емес, осыдарға айтып түсіндіре алмадым ғой мен. Олардың сені өз еріктерімен не мәжбүрлі түрде докторға апаруға ешқандай заңды қақы жоқ. Оны Қытай Халық Республикасының заңында да өйтіп жаңағы сені докторға апаруға құқы жоқ. Бір. Екінші, Үрімжінің сақшылары, мейлі Сайбақтың районының сақшысы болсын, сені шетелмен сөйлескендігің үшін сені рухани аурулар докторханасына жатқызуға олардың ешқандай заңды қақысы жоқ. Сен шетелмен сөйлескенде ешқандай Қытайға қарсы адаммен емес сөйлесіп отырсың. Біз де Қытайда туып өскенбіз. Иә, біз Қытайдың мемлекетіне қарсы емеспіз. Қытайдың территориясына, тұтастығына қарсы жұмыс істейік деп отырған жоқпыз. Ондай ойымызда болған жоқ. Қазақтан ешкім шыққан жоқ ондай қазақ. Біз Біріккен ұлттар ұйымында мойындалған Қытайдың территориясына құрмет етеміз. Бірлескен елдер ұйымы мойындаған Қытайдың заңды өкіметіне құрмет етеміз. Қазақстан Республикасының азаматы ретінде Қытай Халық Республикасы мен Қазақстан ортасындағы барлық келісімшартқа және Қытай мемлекеті қол қойған халықаралық адамдық құқық конвенцияларына, Женева конвенциясына сай біз сенімен сөйлесуге, сенімен қат-қабар алысуға, сенің амандығыңды білуге біз толық құқылымыз. Және сен шетелмен сөйлесуге, қалаған адамыңмен сөйлесуге, қат-қабар алысуға толық құқылысың. Сен мемлекетті құпиялықты әшкереледі дейтіндей, сенің қолыңда ешқандай мемлекетті құпиялық жоқ. Ол қарапайым адам, ешқандай әскери, ғылыми, техникалық мемлекет қорғанысына қатысты немесе үлкен ақпараттық қауіпсіздік саласында жұмыс істемеген сенде қандай мемлекеттік құпиялық бар? Қарапайым азаматта. Сол ғой. Сондықтан бұлардың айтып отырғаны ешқандай заңға жаңағы
kelmeytin özlerinin kanday da bir jeke bastık korkunuştarıma jok jeke bastık özlerinin bir zansızlıktarın jasırı uşun senin tuğustarın arkalı seni ruhani auru doktor kanasına jatkız bakışı. Bunun barlığı kılmız. Bul meseleni biz tağı da halkaralık akparatka kötüremiz. Men kazır sağan bir nersen aytam. Kazır Amerika'nın kongresinde 3 kongresmen Amerika'nın kongresinde 3 kongresmen bir senatör senin meseleğinden kabardar boldu. Kazır senin meseleğin Amerika'nın kongresinde talkıda. Amerika'nın kongresi tikeden tike Pekin'degi Beijing'degi Kıtay'dan joğarğı lavazımda diplomatlar menin senin meseleğinde talkılaydı. Sol gezde mına Ürümcü'degi şaşal dese basalatın mına şolan şoştırak zandı belşesinden basıp zandı buzup oturup Kıtay Halık Respublikası'nın zandarın buzup oturup sağan korluk körsütken mınalardın barlığı erten Beijing'den gelgen tekseruşilerden aldında cevap beretin boladı. Sol kişilerde kütüp oturum. Beijing'den kestekin de oturum bizim ortalıktan. Ortalık tertip tekserimi komitetinden kestekin de oturum. Ertenden aytıp oturum. Ertenden sizi tağıp kestekin de aştaymın. Aytatınım, ne senderge aytarımda aytıp dolganım. Ne milyon ret aytıp tındamadım. Şimdi ben sana sonuçta jalınıp jalvarıp jılağan ne iştenge tındamadım. Şimdi bas kazaktan kömek sürabildim. Jene meni ostup. Келіп тұрсың ұстаймыз дейтеміз сөйтеміз деп ұстайтын болсаң сен басқаны неге ұстамайсың ұстайтын адамды неге сен бір бейбасқа қайда қайда шүйлігесің мен есігімді ашып беріп сені кіргізіп осы жерден қолымнан сүйреткізіп алып шығып кеткеніне қарап отырмаймын ашпаймын есікті деймін ше бірақ енді бұлар шағып кіріп ашып алып кетуі де мүмкін жынды ғой бұлар олар талай рет шағып кіретін болса сенің телефоныңды кілтімді тартып алып алып шығып сүйрелеп баспақшы болды ғой Егер олар ондай заңсыздық істейтін болса, біз саған қоңырау шалғанда сен телефонды көтермесең, сен жауап бермесең, онда біз тағы да халықаралық ақпаратқа дабыл қағамыз. Тағы да. Қазір мен бүкіл осы шетелдің саясаткерлері мен зерттеушілеріне, лауазымды тұлғаларына және журналистеріне мен сенің нөміріңді таратып болдым. Әлгінде сенімен бірнеше сөйлесті ғой. Олар оны тыңдап естіп отыр. Иә. Жаңағы саған кейбіреу Қытай тілін біледі, кейбіреусі шалапала қазақша, шалапала ұйғырша біледі. Кейбіреулері аудармашы арқылы сөйлесу. Ұйғыршалар бар екен. Иә, иә. Акцентпен жаңағы. Кеумен сөйлестім. Англияның бір чаушымен сөйлестім. Иә. Атын не деді? Одан кейін тағы бір әлгі зерттеушімін деді ғой деймін режиссер ма сондай бір жәмила дедім атын сол менен сөйлестім қалғандарымен сөйлесе алмадым бағанадан үйдегі адамдар сол маған әңгіме айтып жатқан ғой қорқып кеттім шешем деген қорыққанда бағана басым төпештеп құдай ай осы неден өтім болдым ғой мен не деген сорлы едім не болды саған деп деген сөйтіп шошып кетті бәрі деген шошып қайтеміз мен отырмын мен дайындалып қойғам дедім мен ұстайма мені қайтеді мен дайындығымды көріп қойғанмын өйткені қас қызың аузы жесе де қан жемесе де қан мен көріп отырған күнімді сендер білмейсіңдер мен сендерге айтпаймын айтсам сен артық ойладың дейсіңдер айтпасам әйтеуір көңілдерің тыныш жүрсін деп нетсем мынадар іздеп табады осындай мен үлкен адамның өз жұмысымды өзім білемін не айтып не қойғанымды да жақсы білемін мен саналы оқыған азаматшамын и өз тағдырыма өзім жауап беремін өте дұрыс айттың мен туыстарыңа туыстарыңа олардың көрсеткен басқа қоқал ноқысы бар ма екен егер сендер мына қарындастарыңды мына қызды сөзге көндірмесеңдер жұмыстан қуамыз мәнсәбіңнен алып тастаймыз деген сияқты қоқал ноқы жасап па қорқып тұр үш ұрпақты тізімдейді ғой қайта қайта келіп ше әсіресе мына үрімжі ауданы қалада тізімдеп жүрген ешкімді көрмедім үрімжі ауданы үш ұрпақты тізімдейді сол біреуін қылмыс өткізсең сол үш ұрпағыңа дейін жазалаймыз деп сөйтіп айтып сол бала шағаға тәсірі тиетін болды ғой құдай ай деп бағана нем айтып кетті мен айттым әлі күнге дейін ылғи сөйтіп айтады бұлар бірақ бір балаларыңа тәсір тиді ма тәсір тиген кезде
айтыңдар айтатын жерлеріңе. Менің жұмысым мен енді 40 елде келген жаңағы үлкен адаммын. Күйеуге тимеді, жақын жаны жоқ дегені болмаса, өз жолымды өзім тауып, өз өмірімді өзім бастап кеткен. Бұл үш ұрпақ тексеру деген сонда мысалы біреу қылмыс жасаса, соның арғы әкесі мен туысқандарға, атасы мен туысқандарға бірақ кетеді мысалы. Сен қылмыс өткізді десе, сенімен бірге туған алты ағайынды болса, алтауы жазаланады. Сенің әкеңмен бірге туысқан алты, жеті ағайынды болса, жетеуі тұтас жазаланады. Атаңмен туысқан сегіз ағайынды болса, солар тұтас жазаланады. Бұл ертедегі феодалдық патшалық замандағы Джулиан Джузу деген бір адам қылмыс өткізсе, тоғыз әулетіне дейін қырып салып тұқымын жоятын бұл феодалдық түзім. Егер Қытайдың полициясы, Шинжаңның полициясы үш ұрпақ тексереміз, бір адам қылмыс өткізсе, оның үш әулетіне жаңағы заңдық шара қолданады дейтін сөзі болатын болса, бізге айтып бер. Ол полицияның аты кім? Фамилиясы кім? Қайда жұмыс істейді? Қандай лауазымды полиция ол? Заңды бұл феодалдық түзімді не қып 1949 жылы 1 октябрьде дүниеге құрылғанын жариялаған Біріккен ұлттар ұйымының мүшесі болған, Бірлескен мемлекеттер ұйымының тұрақты 5 жорасының бірі болған Қытай Халық Республикасының ата заңында, қылмыстық істер заңында жоқ бұндай заңды олар қайдан ойлап тапты екен? Біз халықараға жариялап, Қытай қайтадан социализмді тастап, коммунизмге жетеміз деп армандаған армандарын тастап, феодализмге кері қайтып жатыр екен деп, халықараның бүкіл медиасын шулатып, бүкіл телевизор, газет журналынан жазайық оны, жеткізейік. Егер келесі жол үш ұрпақ деген әңгіме айтылатын болса, соның аудиосын жаз, аудиосын жазуға мүмкіндігің болмасаң, соны айтқан полицияның немесе мансаптының аты жөні, лауазымы, соның барлығын бізге бер. Ол бұл қандай масқара түзім ол? Баласы қылмыс өткізсе, әкесі жазаланбайды. Кім қылмыс жасайды, өзі жауап береді. Кімдер ғой, бүгін менің ана сақшағама, Үрімжі ауданының сақшылары бар. Үрімжі аудандық қылмысына күмән жеген жігіт, пұл жігіт бар. Оразхан деген жігіт сол барыпты. Сол Үрімжіге әкеле сол бастықтарынан қысым түсіп екен, өзім айтып отырмын, ағам аша, ана сақшағам ғой. Қаңғу деген жерде сақшы. Соған айтқан ұқсайды, қарындасының жүйке ауруы бар, жаңағы үйі жыны бар деп сен айт, содан кейін сенің сөзіңді не қылайық, одан кейін сол туыс туғандарға ана доғдырға апар деп айт деп, Өмірге қысым түсірмеген бе екен дейін ана ағам аша Өміржанға. Бірақ ол Өміржан маған төте хабарласа алмады, сол туыс туғандар арқылы сөйтіп айтқызыпты. Мен Өміржанға айтамын, сен менің ағамсың деймін, екеуміз бір жерден шығып отырмыз, бірақ өміріміз басқа. Сен үйім бөлек, көрім бөлек адамсың, мен үйім бөлек, көрім бөлек, тұрмысым бөлек адаммын, бірақ жаңағы сен бәрібір де Үрімжі ауданының сақшысың деймін мен оған. Сондықтан рахмет маған жасаған көмегіңе, маған берген, маған сұрасам ақшаларым береді, доқтырға баратын кезде ақшалар сұраймын. Одан кейін жаңағы үйден соғым поғымнан етпет әкеп алып ал, сондай сондайдар сөйтіп көп көмек жасап тұрады ше, гайлар алып беріп жібереді сөйтіп. Бірақ оныңа рахмет. Бірақ менің негізгі тұрмысыма келгенде мен сенің араласатын жөнің жоқ. Сен қайта Үрімжі ауданының сақшыларына айт дедім мен. Менің қарындасыма бүйтіп тиісе бермеңдерші, мен отырмын ғой. Сендер тиісе бермейік, өмір сүру жолын берейік, қайта қайта барып неге әурелейсіңдер деп бір ауыз сөз неге айтып қалмайсың деймін да. Бірақ енді олар айта алмайды ғой. Басшылықта не келеді соны атқарады. Оның үстіне ағам бір жуас адам жұртоға. Ол ағаң сені депрессиясы бар, үйі жүңі бар, торғу ауруы бар десе болды, сен сөйтіп доктырға жатқызатын. Ол қандай заң? Сенің торғу ауруың болса, бұл құтырғы ауру емес. Біреуге қасақана зақым жеткізу ауру емес. Ол торғу ауруын мәжбүрлеп туыстары немесе полиция рухани аурулар докторханасына жатқызады деген Қытайда рухани аурулар туралы заңдар мен белгілемелерде бұндай бап жоқ. Қандай адамды мәжбүрлеп тұрып рухани аурулар докторханасына жатқызады? Бұл адам өзгеге зиян жеткізуі мүмкін.
Немесе әлеуметтік зардап туғызуы мүмкін адамдар. Ондай адамның ішінде жаңағы торығу, депрессия, қытайша айтқанда үйжің деген қамтылмаған. Бұл да заңға қайшы. Сенің ағаң сені мынау үйжіңмен ауырыпты деген сөз үшін, сен сөйтіп айт, сенің сөзіңе негізделіп қарындасыңды депрессияға ұшыраған рухани аурулар докторханасына жатқызамыз деген сөз, ол да заңға қайшы сөз. Бұл, демек, бұл жердегі Үрімжі қаласының сақшылары және оның бастықтарының барлығы өздері заң қызметкері бола отырып, олар сол Қытай Халық Республикасының заңының бетінің бірінші бетінде ашып көрмеген нағыз топастар екен. Өмір бойы соны бетін ашпаған заң тарауларында тұрып, заңның баптарын өздері бұзып отырған қылмыскерлер екендігі белгілі болып отыр. Бұны егер тағы да келіп сенің ағаңа қысым жасаса, немесе туыстарыңа қысым жасап сені рухани аурулар докторханасына жатқызамыз десе, бұл Біріккен Ұлттар Ұйымына дейін жетеді. Бірлескен мемлекеттер ұйымы, Лианхуго, United Nations-ге дейін жетеді. Қазірдің өзінде міне бір күннен кейін Америкадағы ең атақты басылымда жарияланады. Қазір Конгреске жетіп болды сенің мәселең. Енді бір жарымда екі күннің мөлшерінде әлемге әйгілі мына Хандун деген уаңжан бар. Bitter Winter деген, қазақша айтқанда қаһарлы қыс деген сайт бар. Сол жерде сенің мәселең жаңа жарияланады. Мен әлгінде ғана соның текстін дайындап, жаңағы редакторлығын жасап отырған сөз саптауын ол ағылшын тілінде жарияланады. Енді ағылшын тілі біздің ана тіліміз емес. Сондықтан кейбір сөздерін дұрыстап, әдемілеп реттеп отырған. Осы сенімен сөйлесетінен бұрын сол, міне, Құдай қаласа, екі күнге жетпей жарияланады, міне. Сондықтан, сен ештеңеден де уайымдама, ештеңеден алаңдама, сен қылмыскер емессің, сені мәжбүрлеп докторханаға жатқызуға олардың ешқандай заңды құқы жоқ, моральды құқы жоқ. Сен уайымдамай, осы өзіңнің көзқарасыңнан таймай отырсаң болды. Ой, мен таймаймын, мен айтып отырмын ғой, аға. Мен... Ол кесем деген, жемесем деген көрген күнім осы емес па мен? Одан кейін шетелдегі заңсыз қылмыстық ұйымдарменен байланысыпты деген ол бекер сөз. Біз ешқандай халықаралық ұйым немесе мемлекет жағынан қылмыстық ұйым деп аталған жоқ біздің ұйым. Біз Қазақстанда... Мен де айттым жаңа, мен соны сұрайын деп отырым. Егер мен сөйлескен адамдарым, мысалы жаңағы... Не жағынан, негізі бір құзырлы органдар жағынан, осындай адамдар, осындай деген қылмыспен жағындай, сондай несі бар ма? Соны көрсетіңдер маған, деп айтайын деп отырған өзімде. О, мына Үрімжі ауданы бар ғой, не бір қитырқұлықты, бұл деген халықтың жерін жеп, ел дегенді бидайдай қуырып деген ол айтқан алақанында жұмса жұдырығында ұстап отырған сау дегені албасты бар осының. Сол. Ол жанталасып, өлудің алдында жанталасып отқан біреу, менің бірден бір жетістігім аға, әзірге менің бірден бір жетістігім, мен басқаны айтпағанда, мен осы албасты тау деген албастының қылған қылығын, мен бүткіл дүние жүзіне айқайлап айтқаным, сол жетістігім мен. Қал ар жағын әрі беті ашылған жоқ, бірақ мұналар жынды, бұлар адам ұстай, адам деген ұстайын десе, көзді жұмып тұрып ұстай салады. Ол басымыздан өтіп жүр ғой ол деген. Бұлар жаңағындай, мысалы біреудің, ауылда біреудің шөп өртенсе, өткенде шөп өртеніп деген, соны елдер мынадай шөкенға түсіріп жолдаса, мынаны соны да айтқызбайды ғой құлаяғы. Шөп өртенді деген сөз ауыздарынан шықпасын, кімдегім шөкен жолдап, кімдегім жаңағы осын тарқатады екен, қылмыстық іс қозғаймыз үстінен депті. Ол қайсы бапқа қайшы екен? Оны сап, бақ саптың қақысы жоқ. Елдің жерінің ақшасын алып алып бермейді ғой. Сосын кейін 30%, 27% ақшаны алып қап бермей қойды. Қысып, сығып, суын шығарып алып алған ақшасын 27% бермей қойды. Сондағысы, біз кейін береміз, анамына деп қойған енді бейтісті. Бір құжат шыққан, құжат шығып, сол құжат бойынша берілмейтін болды деген айтады дейді. Бірақ мен бұл тұрғын айтқан, ол сол құжат жүндай құйдан өттім анда құжатым деп. Сол құжат бар еді деп қояды дейді. Одан кейін келсеңдер, жаңағындай заңға қайшылық істейсіңдер,
Өкмөт жумушуна чеберги болуп болдуңдар деген сыктылар алга тартады. Маңшылар жеримдин акчасын бермедим. Биз калдырмайбыз деп жаңа гана талчагына барады ғой. Барса өкмөткө таштык деп тусун, заңга кайсы жумуш ушталасың деп тагы бетеди. Сол кешке дейин кукай көрсөтүп куаняу сол. Эртең Күрүм жауданы Баниалды уйдун акеси. Сакчылардын келетин убакыты болгонда содан мурун маган эсемиз кат жазып жиберсеңчи. Пекин убакыты менен канчада келебиз деп сакчылар. Ондай да айткан жок. Ондай да айтып таңертең барабыз деп биз көзүбүз жагы мимниткен адам менин ден соолугум жок адам жүрөгүн эшегинен. Алло? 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 Да, үзіліп қалды. Қазір қайта соғып жатырым. Аудио жазылып жатыр. Аудио жазылып жатыр. Қазір тыңдармандар тыңдап тұрыңыздар. Алло? Алло? Жақсы, енді естілді. Ертең қай уақытта келеді мөлшері? Алло? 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 Енді дұрыс болды. Енді дұрыс болды. Жаңа қойып ұстап тұр, бір рет қызып. Болды, болды. Жақсы, жақсы. Ертең мөлшері, мен... Сақшылар келетін... Вақыт, келетін уақытын айтпасын, ертең келеміз депті. Қай уақ екенін айтпаған, е? Сөз ол. Ол қай уағын айтқан жоқ. Егер олар есікті қағатын болса, бірден маған есеміз жаз. Бірден жаңағы менен телефон күт. Немесе жаңағы бірден жіберетін адамдарың болса, соның аудиосын ба, видеосын тіке қоңырау шалып, олар алған жағдайда жазып алып отырсын. Оның бәрін келісіп қой. Жарайды. Өзімде солай істейін деп отырмын. Жақсы, анау... Біз арқылы саған хабарласқан адамдарменен өте жақсы сөйлесіпсің. Олар сенің мен сөйлескен сөздерінде кейбір сөздер түсінбей қалған аудиосын маған жіберді, оны қайтадан аударысып бердік. Өте керемет болды. Енді осы мына біріккен ұлттар ұйымы мына мереке болды ғой бізде бір күн. Ертең жұмысқа шығады. Сол жұмысқа шыққанда біріккен ұлттар ұйымында сенің мәселең біріккен ұлттар ұйымының талқыланатын жаңағы іс мәселесіне қағазың барады. Мен енді үміт етемін. Мынау Үрімжінің полицейлері істі насырға шаптырмай, бұны әлемдегі ең үлкен даулы тақырыпқа айналдырмай, сенің паспортыңды тезден қолыңа беріп, сол шекарадан өздері шығарып салып, немесе Үрімжінің аэропортынан Алматыға ұшақтың билетін алып беріп, ал енді осы кеткеннен келме деп шығарып салса, онда бұл жабулы қазан жабулы күйі қалады. Біз де бұны ары қарай қозғап қоздатпаймыз. Ол сол Қытайыңның өзіне де анау жаңағы заңды белшесінен бұзатын полициялар, сақшыларына да саған да бізге де бәрімізге жақсы болады. Ал егер саған қандай да бір қысым жасап, сені қандай да бір жүйке аурулар докторханасына жатқызып, немесе сені тағы басқа бірдеңе деп қоқан-лоқы жасап, сенің адамдық құқығын таптаса, біз бұл тақырыпты Европа мен Америкада көтергеніміз көтерген. Сенің суретіңді алып біріккен ұлттар ұйымының алдында ереуілге шығамын.
Артымнан еретін азаматтар мен Нью-Йоркта, Вашингтонда ак үйдің алдында саған бостандық сұрап ереуілге шығамыз. Егер өстіп істі насырға шаптырам деп ойласа, саған қысымын жасасын. Шаптырмайым десе, паспортыңды қолыңа беріп, сені жолға салсын. Біздің талабымыз осы. Біз бұрында 16-17 жылдан айтып келе жатырмыз. Қытайдағы қазақтың адамдық құқына тимесе, таптамаса, біздің Қытаймен ешқандай қақымыз жоқ. Бүгін қазаққа тимей кетем деген қазақты жіберсе, біз ертең тауға шығып қой бағып кетуге дайынбыз. Ал егер Қытайдағы қазаққа қысым көрсететін болса, біз бұл тақырыпты көтергеніміз көтерген. Мен айттым, мен қазақстанды, мен Қазақстанға қоныс аударамын дедім. Со кетейін енді. Осыдан бүткеннен жүзейін. Кетейін деп өтініш жасадым ғой, сөйтсем паспортым жоқ, қайтып өтініш жасайын деп отырсың дейді. Мен паспортты кетейін деп сөйтсем, сен шартқа толмайсың, анаусың, мынаусың деп саған Темнур деген сөзін айттым ғой. Ана ғалымға жіберген видеоларымды ғалым жақсы аша алмапты, поштаны жақсы істетпеген екен, соны шалдай қылып ала алмаған сықылды. Соны бір жақсы ана мен имейл қолданып жүрген бір адам болса қасына барып жақсырап, Шинхау жақсы, Шинхау менің қасына келіп соны түсіріп алса болар еді, анау ішінде көп нәрсе бар еді. Жақсы. Мен осылардың істейтінін біліп алдын ала сол нәрселерді жібергенмін. Жақсы. Жақсы. Иә. Менің ойым бар ғой. Мен бұлар оны ойланбайды, жынды дейін. Бұлар ойланса баяғыда ойланатын, ондайды ойланбайды. Бұлар сол әзір сол амалдап мені бас салып ұстап бірдеңе ұстағасы келіп тұр ғой, содан бастап ойларына келіп тұрған жоқ. Ылғи істейді емес па? Ылғи істейді. Бүгінгі біздің мына жаңағы неміз айтып отқан Үрімжі аудандық, мен бағана айтып оразқан деген жігіт Үрімжі аудандық мұнайдың басты ғана жігіт. Енді ертең келетіндер Саябақ районының сақшылары келіп ұстайды екен мені. Сізге анықтап айтып кетейін. Мен сол жаққа кетіп қалғаннан кейін бұлардың қолына түскеннен кейін олар қалайда мені бірдеңе қылады олар. Қинаса да, қорқытса да, үркітсе де, үйдегілерді бірдеңе қылса да олар менің немен бірдеңе жасауға тырса да. Бірақ мен тағы айтамын аға. Менің осы айтып отырған сөздерім негізгі факт, негізгі менің бар айтар жүрегімдегі сөз. Сосын айтар едім, маған білескен мемлекеттер ұйымынан адам кісі келсінші, келіп осылардың қолынан жаңағы қолымнан жетектеп алып кетпесе, біреу келіп қолымнан жетектеп алып кетпесе, мынадар мүмкін емес, мүмкін емес. Мені ол қысқаны қысқан, мен оған әбден көзім жетеді. Жақсы, біз тырысамыз. Біреу ойланып ішінде. Біз тырысамыз. Иә, соны айтайын деп едім. Біз тырысамыз. Сол аға. Жақсы, жақсы. Ал осы аудионы жариялауға рұқсат па? Рұқсат. Жақсы. Рахмет, аман бол. Бірақ мен ана жерде айтар едім. Мен бұл жерде менің туыс туғандарым маған жамандық істеп тұрған жоқ қой. Амал жоқ қой. Туыс туғандар енді сөйтіп туыс туғандар шошып кетті, алып кетсе үйіңе бар десе әйтеу сонда халық қалады екен, ұстамайды екен деп айтып жіберіпті анадарға ше. Соған сен енді бар деп сол барып доқтырханаға жатсаң қайтеді деп келіп отырғандар ғой. Бірақ артынан тілге келіп жаңағы мен бармаймын дегеннен кейін артынан түсіндірдім оларға. Мен өзімше қорлық көрдім, көздеріңмен көріп отырсыңдар. Көргендерім бар, көрмегендерім бар менің жағдайымды. Мен ана жақта 2 жылдан артық жүргенім, мен не көргенімді сен көрген жоқсың. Осында келгеннен кейін андамда жаңағы осылардың келген кезінде келіп қалып бір сөздерін естігендерің болмаса әдетте менің қасымда жоқсыңдар. Мен не көріп не қойып жүргендерімді сендер білесіңдер ме? Мен бір жерге барсам қайтып еңіреп жылап қайтатынын сендер білесіңдер ме? Осылардың маған қандай жауап беретінін, мені қайтып төзек қылатынын сендер білесіңдер ме соны? Енді келіп бан жерге барсам құтыласың. Құтылу емес ол, үйіңді болып сол жерге түсесің. Сол жерге жатқаннан кейін сен үйіңе екен дей салмайды. 4-ші тобырхананың ана несін бір тартатын мына тайқауын. Мен жатын білмен бір тарта туғанда әкімімен бір әңгімелеседі, соның өкілден бірді қояды да жатасың, екінші күн оянғанда бірді қояды, соны жынды болып шыға келесің. Сөйлемейтін жынды қылып жібереді, иә. Содан кейін сөйтіп отырасың, сендер соны түсіндірмес деп ақырайып қарап қалып өздері. Содан кейін тағы да ойланып қалып өзің бұл
Biz endi qaytemiz endi ketip qatam joqsun qoy. Ana jol ketip qalıp 2 yıldan asqanda ayın keldim betimdi gördük. Birge tuğan bir gölet degen sen birdeñe bolsaң biz tiride öremiz qoy mine jerde. Dep sitip jağdaylarını aytdı. Soy men aytdım rahmet köngüldörüñe dedim biraq jol jañagında jağday qanday jağday bolğundan qatti nazar men qatti niyetke kelgen men aytarımdı aytıp osında oturam. Жақсы. Ондай жағы жандылар дұрқанасына барып жынды болмаймын. Баратын адам өзі басын. Сол дегенім, соны олар да ойлағандай болды. Енді ел бір өтті туыстарының өзі үстіп жатыр екен деп жетеді ғой енді. Анаң жылап кетті дейсің. Анаң қанша жас деді? 77-де. 77-дегі кісіге былайша айтқанда қоқан-лоқы жасап, үрейлендіріп, ол кісінің өзі сол үрейден жылап кетті ғой енді. Анығында. Үрейден жылап кетті, әбекем келіпті. Әбекем, ана үлкен ағам, үшінші ағам болатын анау. Үшінші ағама сол барып, жаңағы Оразхан деген жігіттер сөйтіп барыпты. Үрімжі ауданның жаңа. Сол барып айтып, соның кейін, соның қайтеміз енді дегенде сол, сол үй үйдіңде тоқтырқанаға жатса жаны қалады деп кеткен. Соның кейін оны үшінші ағам сол ана үлкен ағам екінші ағамдарға айтып, содан олар нәзігүлге әкекем айтып, әкекем жүгіріп кетті мына жерге. Одан кейін аналар да телефон берді маған, енді қайтесің, алып кетеді екенсің, сөзінде отырып анаға бар енді деп сөйтіп маған сөйтіп айтты. Содан кейін сөйтсең қаласың дейді, кетіп қалғанша сөйтіп төртінші отырғанда жатқанда болды ғой, көз алдымызда жүрсең болды ғой деп маған. Содан сол айттым, бармаймын дедім. Ол Оразхан деген, Оразхан деген полицияны мен интернеттен іздеп тауып алайын. Үрімжі қалалық полицияның, қалалық полицияның бастығы ғой, е, сақшы бастығы. Қалалық емес, Үрімжі аудандық полицияның бастығы. Үрімжі аудандық полицияның бастығы. Мен оны интернеттен тауып алайын Оразхан дегенді. Сосын соның бүкіл деректерін алып, Оразхан туралы мен жазатын жерге жазайын. Осы мәселенің бәрін былықтырып жүрген сол Оразхан көрінеді. Оны анықтайтын жерлер анықтасын соны. Оразхан енді бұрын менімен жолыққан, ол келіп менің осында жағдай алып, паспорт беретіндер дегенде бүткіл үйдегілерге, бүткіл туыс туғандарды хабарласқан кезде Оразхан келген қасында бір жігіт бар. Мен соны айттым, екі шабараттың жайы жоқ жігіттер дедім. Менің туыс туғандарын таниды екенсіңдер, бәріне барыпсыңдар, бәрі де жақсы. Маслашыпты, мен де маслашып отырмын, бірақ қайта-қайта келе бергенді қойыңдар, бір рет жазыңдар, соның тастай қып, содан кейін келмеңдер дедім, ол жазып әкетті, сосын келмеген болатын. Сосын осы екінші рет көрдім. Әдетте менің телефонымды менің басымда ауыртқан жоқ ол жігітші, бірақ бүгін сол біздің ана сақшағамды деп барыпты. Енді ол мына жерде өзі қаныс сақшылар көп бой көрсетпей, ұлттық сақшыларды салып қоятын заңы. Ол сақшының бастығы болғанда да орынбасар бастығы ғой. Оған төбе жоғары жақтан үкіметтен келгеннен кейін барады ғой ол. Енді мен енді айтарым, бұл жерде сақшы байқұстарда ештеңе жоқ. Сақшыларды мына үкіметтен бар дейді, жаңағы пара деген иттер. Сол бар дейді, соны барады енді. Мен бұл Оразханды да қатты айтсам, обал балама деп отыр, мені жаным ашығыш бірдеңеге. Алдатып шығында өлтірмеймін. Сондай неменем бар. Соған енді бір айтатын әңгімені сол айтатын әңгімені айтсақ дегенім ғой. Үрімжі ауданы үстіп барыпты деп айтуға болады. Бұдан кейін енді қалқырада атым шығып кетейіндер, әрең тұрған адам туысы қорғамаған жанарды мен қорғаймын ба дейді ғой. Иә. Сөйтіп бите салады. Жақсы. Туысының өзі жынды деп айтайын деп отыр екен ғой деп бите салса тағы да әңгіме болады да. Сондықтан осы видеоны жарияламай ақ қойған дұрыс шығар деп ойлаймын. Жарайды. Өздеріңіз араларыңызда таңқау қылсаңыздар. Мейлі, жарайды. Ол өзіңнің талабың. Сен жарияла десең жариялаймыз, сен сақта десең сақтаймыз. Біз сенің айтқан талабыңды орындаймыз.
Енді сендерде жаңа таң атқан кезде шетелден тағы да сол саясаткерлер мен зерттеушілер саған қоңырау шалады. Мүмкін болса солармен сөйлесерсің. Жарайды, сөйлесем. Мен бармын аға, мен бармын. Жақсы. Аман бол айналайын. Аман бол айналайын. Жарайды, өзіңіз аман болыңыз. Жақсы. Рахмет аға. Сау бол. Сау бол. Алло, Жанар, мына мен қасымда жолдасым екеміз. Мына қасымда америкалық досым екеміз. Сенің мына аудиоңды қазір талқыластық, өстіп жариялама деді деп бір ауыз айтсам, жаңағы америкалық менің досым айтады, жариялаған ең дұрыс деп отыр. Себебі жариялағанда дейді. Шетелдің менталитеті мен қазақтың менталитеті ұқсамайды. Жоқ, Үрімжі аудандық полиция ертең таң атқанда Жанаргүл Жұматай қызын тұтқындауы мүмкін деген ақпарат керек дейді. Себеп тұтқындауы мүмкін, тұтқындаған жоқ, тұтқындауы мүмкін деп олар алдын ала айтып отыр дейді. Сонда жаңағы халықаралық ұйымдар назар ауады. Тұтқындады ма, тұтқындамады ма? Тұтқындаса не үшін тұтқындады? Тұтқындамаса демек мәселе қозғаған жоқ. Сондықтан осындай мүмкін деген атпенен жариялаған дұрыс деп отыр. Ол ана сақшыларға ескерту дейді. Себебі біз сені көріп отырмыз, қадағалап отырмыз. Сен заңды бұзсаң, сол Қытайдың өзінің заңын бұзсаң, ендіше сенің де төбеңнен қарайтын адамдарға бұл мәселе жетеді, халықаралық мәселеге айналады деген ескерту болады деп отыр. Туыс-туғандарыңа олардың барып сенің мәселең үшін, сенің ағаларыңа, апайларыңа, сенің анаңа, 70-ден асып 80-ге таяған анаңа барып олардың қысым жасауының өзі заңға қайшы. Бұл олардың былығы. Осы үшін оларды сақшы шендерінен айырып, тіпті қылмыстық іс қозғап түрмеге жапқызуға әбден толық негіз болады. Себебі кез келген адам өз ісіне өзі жауапты. Кем балат жасынан асқан адам. Олар неге сенің қарт анаңды, ағаларыңды, туыстарыңды мазалайды? Ол заңға қайшы. Әрқандай мемлекеттің заңында жоқ ол. Ол ғой сол, бірақ бұл иттер боқ жегенін қоймады ғой. Боқ жегенін қойғыздудың жалғыз амалы ақпаратты жариялау, халықараны білдіру. Үрімжінің полициясы қалай жұмыс істейтіндігін дүние білуі керек. Сонда олар заң бойынша жұмыс істейді. Себебі Джунгоның заңы қағазда жазылғанда өте әдемі. Атқару жүйесі өте барысы, өте жаңағы жіңішкелікпен мұқият тәптіштеп жазылған. Енді мыналар ол заңның бетінде ашпай тұрып өз білгендерінше феодалдық жүйенің заңы сияқты атқаратын болса, онда халықараның біліп отыратын, халықаралық Бейжіңдегі бақылаушылардың білетін, бұл Бейжіңдегі сыртқы істер министрлігінің адамдары арқылы Бейжіңдегі Пекинде тұратын мемлекеттік қауіпсіздік тараулары білетінін, үлкен саясаткерлердің құлағы жететінін білсе, ол сақшылардың да анау асып тасыған кеуделері басылып, ана ақылдары бойына қонуы мүмкін. Сол үшін жариялау керек. Себебі олар өзін құдай сезініп кетті ғой. Енді оларға өздерінің құдай еместігін, олардың төбесінде заң барын, олардың да төбесінде адам барын білдіретін кез мынау. Мен айтып жүрем, сақшылар маған ылғи сондай тәкіс салады ғой. Тыныш жүрмесең заңды басатын болсаң бүйтеміз сөйтеміз деп анау таныс сақшылар жіберіп қойған ғой маған. Әдетте сөйлесіп маған ғашық қылғызып оларды. Содан кейін маған олар жолдайды жаңағындай андай сақшылар мейрамдық мерекелік саған не дайындап қойдық міне деген сықылданай әгі орындықтарды әгі дейді. Сақшының орындықтары сықылды, сондай нәрселерді жіберіп маған сөйтеді да. Сосын айттым, мына орындыққа дедім, заң алдында барлық адам тең. Бірінші сақшы
Karşı zanga karşı kılmasın dedim mi? Hı-hı. Zanga karşı kılmasın. Sizler de oturasınlar olsun dedim mi? Onlar men çay içeriz. Oturup özünce meğen karşı kılgan jigit kısımsı bulanı jibirip koyat. Bırak men sol men söylesip oturam. Sütken kezde men aittim. Olsun sizler de oturasınlar. Zanga, zanga karşılıkta aldığınız sakşı jasamasın. Kim jasay deken sol oturat kılmızda. Sonra biz sakşı, sakşılar bilesindir mi sonu? Keşkeyin adıran çadıran kel badıran bay kalıptı aşeyin sol. Sen dittin sen çıktın diye bir günde sen özlerimden eski butkandarını bilesindir mi? Dedim onu da aittim mi? Jaksı onda Janar. Жариялайық, жариялаған саған пайдалы. Егер сен ашыққа шығып, осыны ана досыңа жіберіп, жағдайыңды айтып, мәселені қалқараға жеткізбегенде, сені олар баяғыда көзіңді құртып жіберетін еді. Сондықтан сен кері шегінбе, жариялайық. Екі ұдай болма. Мен жариялағанды дұрыс көріп отырмын. Жарайды. Жақсы. Рахмет, аман бол. Біз сенімен біргеміз. Қашан да біргеміз. Рахмет. Жақсы. Көңіл сұрады. Жақсы.